2021 жылы әлемдік кинопрокатқа 100-ден жаңа туынды шықты. Алайда көрерменнің қызығушылығын тудырып, сұранысқа ие болған фильмдер қатары айтарлықтай көп емес. Біз бүгін кассалық түсімі жағынан ең көп табыс жинаған үздік фильмдерді назарларыңызға ұсынамыз. Голливудтық фильмдердің әлемдік киноиндустриядағы беделі әлсірей түсті мекен, өткен жылы үлкен экрандарға шыққан премьералардың нәтижесі көпшілік күткендей болмады. «Форсаждың» 9-шы бөлімі бар болғаны 726 миллион доллар қаржы жинады. Бұл алдыңғы бөлімнің табысынан 500 миллионға кем. Ал фантастикалық жанрдағы «Веном 2» 502 миллион долларды қанаға тұтыпты. Былтырғы көрсеткіштерден азиялық фильмдерге сұраныс артқанын байқауға болады. Мысалы, 824 миллион доллар табысқа кенерген қытайлық драма «Сәлем анашым» туындысы әлемдік кинопрокатта үздік үштікке енген. Киноның басты кейіпкері Сяо Линнің бастан кешкен шытырман оқиғаларын қамтитын туынды көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Екінші орынға тағы бір қытайлық кино туынды жайғасты. «Чосин су қоймасындағы шайқас» деп аталатын картина 1950 жылғы Корей соғысындағы жағдайды бейнелейді. Тарихи фильм киносыншылардың жоғары бағасын алмаса да, киносүйер қауымға қатынаса керек, кассалық түсімі 906 миллион долларды құрапты. Ал 2021 жылдың 17 желтоқсанында көрерменге жол тартып, не бәрі екі аптада керемет нәтиже көрсеткен әйгілі «Өрмекші адамның» кезекті сериясы таңғалдырудан жалықпайды. Ол 1,5 миллиард доллар қаржына өткен жылдың ең табысты фильм атанып отыр. Әрине, бұған туындының шебер жасалған сюжеті сеп болса керек. Мұнда бұрынғы серияларға қатысқан кейіпкерлер көрініс тапқан. Кинода олардың зұлымдары мен шайқасы туралы баяндалады. Ал енді қазақстандық фильмдерге тоқталсақ, өткен жылы сөз жоқ режиссерлеріміз аянбай еңбек етті. Нәтижесінде түрлі жанрдағы ондаған фильм көрерменге жол тартты. Қайтып кірер есігіңді қатты жаппа, Мұқағали! Біз әлі сені президиумда қараймыз! Олардың ішінде Мұқағали, тендер, боксшы, аға кино туындыларын ерекше атап өтуге болады. Фильмдердің санымен қатар сапасы да артып келе жатқандай. Себеп ретінде авторлар көрермендердің сұранысы жоғарылағанын айтады. Мәселен, Құралай Анарбектің кезекті жобасы «Тойхана» фильмі авторға 537 миллион теңге табыс әкелген. Осылайша ол өткен жылдың ең кассалы кино туындысы атанып отыр. Сонымен қатар «Менің қазақ үлкен отбасым» комедиясы да көптің көңілінен шықты. Фильм биыл да жалғасып көрсетіліп жатқан соң кассалық табыс туралы ақпарат шыға қоймады. Ал жылдың ең үздік кино туындысы деп көрермендер Нұрлан Қоянбаевтың Түркиядағы қазақша бизнесін атап отыр. Себебі премьера жарыққа шыққан күннен бастап билеттер бірден сатылып кеткен. Қайдан келдіңдер? Атырау! Шиелі! Ақтөбе! Ең қатты ұнаған бизнес показасы. Қазір Түркиядағысын қарап шықтым. Керемет. Ұнады. Шыққан жаңа ғана өте жақсы фильм. Қызыммен кірген. Комедия. Маған ұнады барын. Өте биік рейтинг бере аламын. Биылда бірнеше қазақстандық фильмнің премьерасы күтіліп отыр. Мәселен, олардың ішінде Тәуекел Мүсілім басты рөлді сомдайтын Марша мен Дударай қыздары, жаңа жылдарыңызбен шақырылған ағалар сияқты комедиялармен қатар Азамат Сатыбалды басты рөлді ойнап жатқан Ахмет Байтұрсынұлының өміріне негізделген соңғы үкім сияқты драмалар да бар.